қара алтын қайта құлдырай бастады бүгін ол бірден 4 долларға арзандады қазір брендтің баррелі алпыс үш ал wtiдың бағасы 60 доллар халықаралық сарапшылар мұнайдың арзандауына сұраныстың азаюы себеп дейді оның үстіне өткен өткен апта опек плюс ұйымына мүше елдер керісінше өндірісті арттыруға келіскен еді ал валюта бағамы мынадай бүгін теңге долларға шаққанда сәл арзандады ақ шақшасы төрт жүз жиырма бес рубль 5 теңге 50 тиын